адам айтса сенгісіз блогер әйел қатерлі дәрттен қалай бір жолы айыққанын айтты қызылордалық тоғжан құдайбергенова дәрігерлер енді емделмейді деген ауруды жеңген жан қайсар әйел қиындықты еңсеруге не көмектескенін айтты жасы қырықтан асқан ол жалағаш ауданы орталығының тумасы жиырма жылдан бері аудандағы бұхарбай батыр ауылында келіндік міндетін өтеп келеді үй шаруасын ұрышықша иіріп маңғырға малдың бабын жасап жүр еңбек сүйгіш отбасының қарамағында екі үйір жылқы 15 жақты шақты түйе 10 шақты сиыр көптеген қой ешкі бар тоғжан Ваның екінші тынысын ашқан әрі малдың үсті. үш жыл бұрын қатерлі сікке шалықтым. оның алдында кондитерлік бизнесім болды торт пісірдім кәсібімді үзуге тура келді өткені бұл өмір мен өлімнің мәселесі еді ай химия терапиясымен емделгесін үміт үзіп үйге қайтарды мен сонда да өмірге деген құштарлығымды жоғалтқаным жоқ жаман ойға берілмей бала жетілдіру керек деп өз өзімді жігерлендірдім ауылда шұбат саумал іштім таза ауа жанға жалы ауа да көмектесті денсаулығым ақырындап қалыпқа келе бастады бұған ақ халаттылар таңданыспен қарап басқа науқастарға үлгі болыңыз мотивация беріңіз деп әлеуметтік желіде арнайы парақша жүргізуді ұсыныпты содан бері инстаграммен дос ауыл жұрты оны блогер келін деп төбесіне көтереді жүз мыңнан астам оқырманы дос жараны көп көмектеп жиналған жандарға жомарт қолын созып жүр ауылдағы екі отбасының үйлі болуына септігін тегізді. мен ауырғанда бүкіл ауыл дұғасына қосып тілеуімді тіледі көптің тілегінің арқасы азды көпті жақсылығымның қайтарымы шығар құдайға шүкір бәрі қалпында деді блогер шетелден алдырған қарлығаш деген байтал болды үйдегілер бәйгеге қосатын қоржыны бос қайтқан кезі жоқ бір күнде екі аламанға қатысып жүлде алғаны да бар ауырғанда саумалын іштім содан кейін аяғына жара шығып кетті ол жылдан жылға үлкейе берді болмаған соң операция арқылы жарасын алдырдық бірақ артынша қайтадан өршіп байтал өліп қалды инстаграмда жұрт демек ол сіздің дертіңізді өзіне тартып алған десті адам айтса сенгісіз нәрсе бірақ өзім көргесін сенбеу мүмкін емес қарлығашпен солай қимай қоштастық деді тоғжан құдайбергенова көзіне жас алып